10 жасар баласын ерткен жігіт ағасы құм шағылымен жаяулап келеді. Қалың сексеуілдің іші толған аң, қоян, түлкі, қарсақ. Бұларды көрген сайын баласы сес көрсетіп, қолын сермеп, аналардың тұра қашқанын қызық көреді. Адам аяғы сирек басатын бұл түкпірдің тіршілігі тіптен басқа, тіпті өзгеше секілді. Көке, бұлар не жейді? Бірін-бірін жейме дейді баласы. Күштісі әлсізін жейді де дейді әкесі. Күшті болған жақсы ғой иә, күшті болған емес, адал болған жақсы. Баласы ойланып қалады. Адалы қайсысы? Түлкі адал емес, қу, қарсақта жыртқыштыққа жатады. Сонда адалы қоян болғаны ғой. Өй, қорқақ қоянды да адал деп. Әлден соң кеш батқан, ыстық жалын қайтып, ауа салқын тартқан. Қарауытып көрінген сексеуілдің қисық бұталары, ертегінің шіреніп тұрған батырлары секілді. Ай шыққан, жұлдыздар жымыңдайды. Құлаққа ұрған танадай тыныштық. Бір кезде алыстан жеткен қасқырдың ұлыған даусына екеуі де елең етті. Әкесі болса, бұл қайдан жүрген қасқыр? Түнге қалғанымыз дұрыс болмады ау. Жарайды, жалғыз қасқыр не істей қояр дейсің тәйірі деп ойлаған. Баласы болса, қасқыр қарсақ сияқты қашпайды. Тіпті одан адамдар да қорқады деп ойлады. Ұлыған үн тағы шықты. Бұл жолы біреу емес, бірнешеу секілді. Және жақын маңнан шығатындай, бәлелер демнің арасында қалай көбейіп кеткен, бірін-бірі қалай тауып алған. Бала әкесіне жағымдау жүрді. Қорықпа, деді әкесі, қаңғырып жүрген ит құстарда енді бір қырдассақ, қожаның ескі қорасына жетеміз. Қонып қалсақ та болады, нағашыңның ауылына ертең шығамыз. Алайда қасқырлар көп күттірген жоқ. Көздері от шашып шоғырланып келді. Енді осылар үшін келген екенбіз ғой дегендей, айнал соқтап аңдып жақын жүр. Әкесі қолындағы құрығын көтеріп, айғай сап айбат шегіп еді. Әккі қорқаулар қорқа қоймады. Қайта ерегескенде арқа жүндерін тікірейтіп тістерін ақситты. Аш көрілер көбейе түсті. Үш-төртеу еді, енді онға жақындағандай. Сан өскен сайын қылықтары да өзгеріп қауіпті бола бастаған. Ырылдап, сес көрсетеді. Аппақ азулары пышақтай. Оңтайы келсе бас салуға дайын. Көке, көке деген баласының үрейлі даусынан тұла бойы мұздап қоя берді. Көке, мыналар бізді тірідей жейді ғой. Әкесі болса қорықты оңды солды сілтеді. Тым болмаса, біреу күн сұлатса екі күндері басылар ма дегені. Оңы өрт сөндіргендей. Қасқыр қоршайды деп кім ойлаған? Алайда қасқырлар қаймығар емес. Бір шегініп, қайта ұмтылып, жер тартып аңдысып алған. Қорықпау керек, деді әкесі. Әлгінде ғана баласын айтқан сөзін іштей қайталап, қорықпау керек. Бұл қорықса баласы қайтпек. Бұл қорқаулармен соңғы демі біткен шайқасар, соңғы демі таусылғанша шайқасар. Тек Алла баласының тәнін талағанын көрсетпесін, ондай сұмдықтың бетін аулақ қылсын. Бала әкесінен некелі ажырамай жүр. Әкесі әбден ашынған. Ештеңеден тайынар түрі жоқ. Баласын қалқалап, жақын келген қасқырды құрықпен жасқап алдырар емес. Бірақ бұл айқас қаншаға созылмақ, бұл қаншаға шыдамақ. Баласы болса бауырына тығылады. Әрі қарай бір күтпеген оқиға болды. Әкесі жалақтап жүріп қасқырларды бір шегіндіріп тастады да, жалма-жан үстіндегі көйлегін дар еткізіп жыртып, құрық басына байлады. Белінен құтысын алып, ішіндегі бар майын құрық басындағы шүберекке аудара салды. От жағамыз ба деп ала шыққандар еді, енді мүлде басқа кәдеге жарағандай. Қасқырларды тағы бір қаймықтырған әкесі қалтасынан оттығын іздеді. Лап еткен оттан қасқырлар ұшып түсті. Қаншама жау жүрек болса да тайсалып қалғандай. Әкесі болса лаулаған отты бастарынан айналдыра айғайға басып, айбат шегіп жақында отырған бір екі бөрге тап берді. Аналар тым-тырақай қашты. Отын алаулатқан әкесі қиқу салып, бірде шалт бұрылып, бірде қалт тоқтап ышқын айғайлап, жыртқыштардың зәре құтын ұшырды. Мұны көріп баласы да еш жиған. Әкесіне қосылып айғайлағысы келіп еді, даусы шықпады. Дегенмен қауіп қатердің артта қалғанын екеуі де ұққандай. Әкесі аш көз қорқауларды қуып тастағанына, баласының алдында бор кемік болмағанына қуанды. Баласы әкесінің ойда жоқта амал тапқанына, бөрілерді бездіріп жібергеніне риза болды. Осылайша аш бөрілермен айқасып, арпалыса жүріп, бұлар діттеген қораларына да жетті ау. Бұл кезде құрық басында алау да азайған, маймен бірге шүберек жанып кеткен, қолдарында қалғаны күйіліш-күйіліш құрық қана.
Ашшы тер шыққан әкесі қораға жеткен соң ағаш есікті айқара ашып, бұған кір деді. Бұл табалдырықтан аттай бере құрықты ішке құлаштай лақтырып, есікті сарт шапты. Осының бәрі қас пен көздің арасында болғаны соншалықты. Бір топ қасқыр көз алдарында ғайып болған екеуі іздеп апыр-топыр болды. Кенет сырттағы қасқырлар шуласып кетті. Араларына үлкен арлан көшбасшы көкжал келген. Зор даусынан адам шошырлық. Жолындағының бәрін жайпап өтіп, қарсы кездескен қаншықтың бірін шаңқ еткізді. Осыған дейін түк бітірмеген қорқауларға рахымы жоқ дүлей күш кеп қосылғандай. Қасқырлар қайта құтырды. Бәрі ызалы, қораның сыртында саңыла өздеп, аласұрып жүр. Алқынған, арсылдаған дыбыстары жан түршік түреді. Бір-бірін жұлып жердей, сақылдаған тістерінен аза бойы қаза болады. Бұларды түз дағыларынан бөліп тұрған нәрсе тас қабырға ғана. Көк тастан қаланған тас қабырға алынбас қамал секілді. Осыны сезген әкесі баласын жұбатты. Не де болса қорықпа, жарай ма? Шулаған немелер тас қабырғаны тесіп кіріп алсын. Таң атқанша шыдаймыз. Таң атқан соң кетеді бәрі құйрықтарын қысып. Неге кетеді? Күндізден қорқа ма? Әрине қорқады. Қасқырлар да қорқады балам. Өзінен қорықпағандардың бәрінен қорқады. Әкесінің сөзі баласына дем бергендей, жүзіне қан жүгіріп, жан шақырғандай. Сөйтіп екеуі жайбарақат әңгімемен отыра берермеді. Кенет төбеден шыққан сықыр екеуін де елең еткізді. Гүрр еткен арлан даусы енді жоғарыдан естілген. Ішке кірудің амалын таппай аласұрған арлан аласа ораның төбесіне ырғып шығыпты. Осал жер іздегендей, білеу ағаштары сирек түскен талшыбықпен жабылып, үстіне лай құйылған қораның төбесі тайдай қасқырдың салмағына төтеп бере алмай сықырлап тұр. Арлан ақыры осал тұсты тапқандай, арғы бұрышты бұрқыратып қаза бастады. Мына қалпымен теспей тынбайтын түрі бар. Алған бетіне қайтпайтын дүлейдің өзі. Ендігі жерде тас қорада қорған болмайтындай. Не істерін білмей тұрған әкесі жалт-жұлт еткен өткір кездігін шығарып, алақ-жұлақ. Не де болса төбеден түсетін қаскөймен шешуші шайқасқа шықпақ, кәдімгі жекпе-жек. Осы сәт әкесі есіне түскендей дереу қолына күйелеш-күйелеш құрықты алды. Алды да жіңішке тұсын таңдап кездігімен кертіп-кертіп жіберген. Ақыр құрықтан жарты кездей таяқ кесіп алды. Мә, деді таяқты бұған ұстатып жатып. Менің айтқанымды бұлжытпай істе. Түк түсінбеген баласы басын езей салды. Бұған тіреліп тұрған не барын білмей аң-таң. Төбеден қатқан лай кесектері, ағаш қабыршақтары төгіліп түсіп жатыр. Жылт-жылт еткен арланның жалпақ табаны да көріне бастаған. Бұлар болмас саңлауды үңгіп, кеулеп, кеңейтіп жатыр. Бір қарағанда жыртқыштың ұлығы ақылға сыймайтындай көрінсе де, бұлардың көз алдында болып жатқаны нағыз шындық еді. Ары қарай айқас басталып кетті. Әкесі бұл кезде еркін кіріп шығып жатқан арланның бір аяғына жармаса кеткен. Жармаса кетіп, бар салмағымен төмен тартқан. Қанша мықты болса да, қарулы жігіт қойсын ба, көкжалды тырп еткізбеді. Содан соң сирақты мұғымдай ұстаған күйі өткір кездігімен қан жоса қылып тіліп жіберді. Суғана таяқты деді бұған. Сирақтың тесігін керіп тұрып, өңмен түстің арасында тұрған бала таяқты сирақтың тесігіне сүңгітті де жіберді. Сирақтан қан саулап ағып тұр. Тайдай арланның жан түршіктірері түнгі аспанды осып өтті. Құйқа тамырыңды шымырлататын жыртқыштың даусы талай қырдан асқандай. Қанша уақыт өткені белгісіз, әйтеуір бір кезде қансыраған қасқырдың даусы бәсеңдей бастаған. Әдепкі бұлқыныш жоқ. Жан тәсілім етер алдындағы болмашы қарсылық секілді. Төбеден қан тамшылады. Жыл-жылы қызыл тамшылар. Бетін айғыздап жатса да әкесі селт еткен жоқ. Осыған дейін бастан кешкендері әбден сансыратып тастағандай. Баласын бауырын алып, жанға жайлы белгісіз бір сезім құшағында. Үрей мен қорқыныш енді мақтаныш сезіміне ұласқандай. Күн көтерілгенде әке мен бала далаға шыққан. Әкесі төбедегі қасқырды көріп жағасын ұстады. Тайдай көк бөрі қылжиып жатыр. Басы дөңбектей, езуі үңірейіп, тілі салақтап қалған. Құлағы сирек, тұмсығы ұзын азулары пышақтай екен. Қылшығы көп, бауыры теңбіл екен. Ұсақ-ұсақ дақтар ұқсайды. Әкесі жерге түсіріп терісін сыпырды. Иығына салып жолға шыққанда көк бөрінің терісі жерге сүйретіліп келе жатқан еді. Осы оқиғадан кейін бұл өңірден қасқыр атаулы алып кеткен екен деседі. Ал бауыры теңбіл көк бөрі
баланын үстүнө көпкө дейин кирип жүрдү.